Армысыздар, қадырменді көрермендер, ТДК 42 арнасын эфирінде күнзігі ақпараттар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейсов. Ақтаулық әйел 7-ші қабаттан құлап, өлген күйеуінің соңынан секірмек болды. Бұл туралы Маңғыстау облысы полиция департаментінің баспасөз қызметі хабарлайды. Қайғылы оқиға сенбі күні кешкісін 17-ші шағын аудандағы үйлердің бірінде болған. Сағат 19:35-те Ақтаудың жедел басқару орталығының пультіне қоңырау түскен тұрғын 7-ші қабаттан ер адам құлап кеткен туралы хабарлаған. Енді күйеуінің соңынан әйелінің де секірмек болғанын айтып, көмек сұрайды. Хабарлама алғаннан кейін 5 минуттың ішінде полиция оқиға орнында болды. Патрульдік экипаж құрамында келген полиция инспекторы Мадияр Ниаз, Әділ Жылкешиков және учаскер полиция инспекторы Мақсат Шберген ер адамның артынан секіруге тырысқан қызды байқайды. Тәртіп сақшылары енді еш ойланбастан пәтерге қарай бет алады. Полицейлер жеткенде пәтердің есігі ашық болған, туыстары қызды шошытып алмас үшін қасына кіруге қорыққан. Полицейлер өзіне қол салмақ болған қызға білдіртпей бөлмеге жүгіріп кіріп, соңғы сәтте оны ұстап алады. Мен өзімнің тарапымнан көмегімді көрсеттім. Менің орнымда болған әрбір полиция қызметкері болатын болса, дәл осындай мен сияқты жұмыс жасайды деп сенем. Өткен учаскелік полиция инспекторлары халықпен тығыз қарым-қатынаста, қандай жағдай болмасын учаскелік полиция инспекторлары халыққа бірінші жетеді. Оқиға орнына жеткен жедел жәрдем қызметкерлері қызға алғашқы көмек көрсеткен, кейін оны дәрігерлер облыстық ауруханаға алып кеткен. Қазір қыздың жағдайы жақсы, ақ халаттылардың бақылауында. Әсел Тұмашқызы, Амандық Аманқұлов, ТДК 42 телеарнасы, Маңғыстау облысынан. Жаңаөзенде құны 87 миллион теңге болатын қант зауыты ашылды. Қаланың өндірістік аумағында орналасқан зауыт жылына 3600 тонна қант шығаруды жоспарлап отыр. Айта кету керек, өңірге қант сырттан тасымалданады. Осы олқылықты жою мақсатында Жаңаөзенде жаңа өндіріс орны ашылды. Бұл облыстағы сұраныстың 30%-дан астамын қызмет қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Шикізат қамыс тектес қант өндіретін өсімдіктен жасалған. Жаңа кәсіпорында 42 адам жұмыс істейді. Оларға 24 сағат үзіліссіз 3 ауысыммен еңбек ететін болады. Маңғыстаудың өзіне толықтай шетелден келеді қант өнімі. Сол себептен біздің тек Маңғыстау өнімін, Маңғыстаудың өзін тек қамтамасыз ете аламыз деп ойлаймын. Карантинге байланысты көп жер шекаралары жабық қой. Соған байланысты қазір тек біз орыстардан аламыз деп шешіп отырық. Ресейден аламыз деп шешіп отырық. Атышулы даудың жаңа бетбұрысы. Ақтөбеде комиссия шошқа фермасы ісі бойынша тергеудің алдын ала нәтижелерін жариялады. Жерді бүлдіргені және экологияны ластағаны үшін мал шаруашылығының кешенінің басшылығы қылмыстық жазаға тартылатын болды. Прокурорлық тексеріс нәтижелері жайлы келесі бейнематериалда. 300 бас шошқа күніне ойла бір жылда неше бас сойылады. Бұл 10 жылда неше бас сойылды. Есептеп келіп қарасаңдар. Бестамақ ауылының тұрғындары даладағы мал сою цехының қалдықтары бар орды тауып дабыл қақты. Сасық иіс біраз жылдан бері ауаны ластап, тұрғындарды улап келген. Арнайы комиссия шошқа фермасына келіп, кешеннің аумағын мұқият зерттеді. Барлығы 8 траншея табылып, тек біреуінен 189 тонна қалдық жиналды. Экологтар қоршаған ортаға келтірілген зиянды 42 миллион теңгеге бағалады. Сараптама нәтижелері де көңіл көншітпейді. Бөлінген жер учаскелерінің аумағы 13,8 гектар. Анықталған заң бұзылушылықтарға негізделе отырып, қылмыс белгілері бар деп санаймыз. Сондықтан материал облыстық прокуратураға жолданды. Тексеру нәтижесі бойынша қылмыстың құрамы осы лауазымды Парижская коммуна жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің лауазым тұлғаларының әрекеттерінде қылмыстың құрамы болуына байланысты. Қазіргі таңда қылмыстық кодекстің 331-ші бабымен қылмыстық іс қозғалған. Тергеу әрекеттері басталып отыр. Кешен 40 мың басқа есептелген, бірақ қазір мұнда 50 мыңнан астам шошқа бар. Қалдықтарды өңдеуге уақыт жоқ, сондықтан олар далаға көміледі. Тексерушілер санитарлық нормалардың өрескел бұзылғанын анықтады. Фермада көңді сақтауға арналған бетондалған алаң жоқ, ал ағынды сулар сүзілмеген тоған резервуарына құйылып, топырақ пен өзендерді ластайды. Кәсіпорын иесіне шошқа фермасын жабу немесе қызметті қайта құру қажет деген талап қойылды. Облыс әкімі Тертарян Мырзамен кездесті. Барлық талаптар айтылды. Ендігі кезекті біз уақыт бердік.
кәсіпорын басшылығы алдағы қызметінің жоспарын таныстыруы қажет. Шошқа фермасының иесі қылмыстық жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Тек жерді бүлдіргені үшін материалдық шығын төлей отырып, 2 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Алда оқиғаның барысы біздің телеарна назарында болмақ. Айдана Мауленқызы, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабарев, ТДК ақыры телеарнасы Ақтөбеден. Атыраулық балықшылар Жайық өзеніне велосипедімен бірге түсіп кеткен шетел азаматын құтқарып алды. Олардың бұл ерлігін сол жердегі куәгерлер видеоға түсіріп, әлеуметтік желіге жүктеген. Қызу талқыға түскен бұл видеодан шетелдік азаматтың қақаған аязда жұқа мұздың үстімен жүріп өтпек болғанын көруге болады. Алайда оның бұл ойы жүзеге аспай жағада жүрген тұрғындардың арқасында аман қалды. Оның қазіргі жағдайы белгісіз, себебі төтенше жағдай департаменті мен жедел жәрдем станциясына бұл жағдайға байланысты шақырту түспепті. Сондай-ақ шетелдік велосипедшінің қала шетінде 17 градустық аязда не себепті жүргені де жұмбақ. Халық дауысы республикалық жобасына қатысушылар оралда. Атап айтқанда жобаның белсенді тұлғалары облыс орталығындағы бірқатар нысандарды аралап, жиһаз фабрикасы, ет өнімдерін шығаратын зауыт, мамандандырылған автоцон қызметкерлерімен танысты. Кездесу барысында қандай проблемалар айтылды? Толығырақ келесі бейнеқатарда. Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлық қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы жұмыс сапарының 2-күні бір терезе қағидат бойынша бизнеске арналған үкімет фронт кеңсесінің мүмкіндіктерімен танысудан басталды. Бизнесті қорғау және қолдау агенттіктің басты басымдықтарының бірі дейді Алек Шпекбаев. Тек биылғы жылдың 10 айында 300-ге жуық кәсіпкердің құқығы қорғалып, мемлекеттік органдардың кәсіпкерлік қызметке заңсыз араласуының 160 фактісінің жолы кесілген. 2 жыл ішінде өңірде жобаларды жемқорлыққа қарсы сүйемелдеу туралы жалпы құны 853 миллиард теңге құрайтын 22 келісімге қол қойылды. Одан әрі агенттік төрағасы Күбле және Квант кәсіпорындарының өнімдерімен танысты. Компания өкілдері мүмкіндікті жібермей төрағаға өз бұйымтайларын айтып қалды. Мы закрыты на Китай. Вот хотели бы вас спросить, чтобы содействовали открытию на Китай. Ну, Минсельхоз сейчас, ну, я не знаю, там нет никого уже, почти увольняются многие. Мы хотим, чтобы нас открыли на Китай. Ну, пока вот эти... У Китая был закрытие границы со стороны ветеринарных служб. Сейчас в связи с пандемией? Да, было. По-моему, договоренность есть на поставку? Мясо, тем более, мы сориентированы туда. Да. Казар Алексеевич, они, Минсельхоз сделал перечень предприятий, куда и вошел в перечень предприятий. Удаленно они приезжали, смотрели. Положительно, в принципе, получили. Сейчас на стороне Минсельхоза уже страновые договоренности должны открыть. Кейін агенттік төрағасы Таван Тіреген Жангархан атындағы Аграрлық техникалық университетінде кешенді таныстыру экскурсиясы студенттерге қызмет көрсету орталығынан басталды. Орталық білім беру қызметінің 35 және қосымша EGOV.KZ портал арқылы 25 қызмет түрін уақытылы және сапалы түрде ұсынуда. Жаңа талап мемлекеттік қызмет мектебінде білім алып жатқан студенттермен саналы ұрпақ жобалық кеңсесінің жұмысы таныстырылды. Төраға жастық шағын еске ала отырып, студенттік тағамнан ауыз тиді. Бас қаласының облысында 2 күндік жұмыс сапары бақ өкілдерімен, белсенді жандармен кездесумен қорытындыланды. Сөз алған Шпекбаев сыбайлас жемқорлық қарсы заңнаманың өзекті тұстары мен агенттіктің 1 жылдағы жұмысы туралы егжей-тегжейлі айтып берді. Мирман Нұрманұлы, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК ақыры 2 телеарнасы. Оралда бірнеше жер үй тонады деген күдікпен бір азамат қолға түсті. Ол қараша айынан бастап ескі әуежай ауданында қарақшылықпен айналысып келген. 1995 жылғы П есімді азамат сағат 17:00 мен 23:00 аралығында тұрғын үйлерге ұрлыққа түсіп отырыпты. Барлық үйдің пластик терезелерін бұрып ашып, үй ішінен бағалы құндыз тондар, компьютерлер, ноутбуктер сынды қымбат мүліктерді ұрлаған. Үй иелерінің біріне келтірілген ең үлкен материалдық шығын 1 500 000 теңгеге бағаланып отыр. Полиция қызметкерлері бұрын бірнеше рет сотталған күдіктіні жуықта өз үйінен ұсталды. Ол қылмысын толықтай мойындады, тәркіленген жеке мүліктер иелеріне қайтарылды. Аталған азамат бүгінгі таңда 8 факт пәтер ұрлықтарымен күдіктеніп жатыр. Осы фактор бойынша қылмыстық істер қозғалып, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 188-ші бабының 3-ші бөлімімен негізгі уақытта бұл күдіктінің тұрғылықты мекенжайы бойынша тінтуі барысында ұрланған заттар тәркіленді. Басқа да заттарды бұл сатып үлгерген заттарымыз қазір тәркіленіп, іздестіріліп, азаматтарға қайтарылу жөнінде жұмыстар жүріп жатыр.
Участок жедел алдын алу іс-шарасы аяқталды. 7 қыркүйекте басталған рейд барысында облыс орталығындағы барлық тұрғын үйлер тәртіп сақшыларымен аяқтай тексерілді. Инспекторлар 177 жедел тексеру ұйымдастырған барлығы 313 қызметкер жұмылдырылыпты. Учаскелік полиция инспекторлары осы уақыт ішінде өз аймақтарын түгелдей аралап, тіркелген қылмыс бойынша жұмыстанған. Нәтижесінде белгілі мекен тұрағы жоқ адамдардың саны анықталып отыр. Соңғы санақ бойынша Оралда 333263 адам тұрып жатыр. 70 мыңға жуық көп қабатты тұрғын үй, 120 мыңнан астам жеке сектор бар. 7 қыркүйекте басталған участок жедел алдын алу шарасы нәтижесінде әр учаскелік инспектор өз аумағы бойынша үй-үйді аралап, халықпен тығыз жұмыс жасаған. Нәтижесінде 12 мыңға жуық түрлі құқық бұзушылықтың алдын алған. 168 әкімшілік құқық бұзушылық тіркелсе, соның 9-ы бойынша сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталған. Жалпы алдын алу шаралары аясында 152 саяжай қоғамы, 17 мың саяжай қоғамның үйлері түгелдей тексерістен өтті. 24 шаруа қожалығына аяқтай барған инспекторлар 48 адамның деректерін тіркеді. 616 белгі тұрақ жоқ. Тұлғалар Батыс Қазақстан облысы полиция департаментіне қабылданып, тарату орнына жеткізіліп, 33 тұлға орталыққа орналастырылды. 188 жасы кәмелетке толмаған жасөспірім ұсталып, заңға қайшы әрекеттері анықталды. Бұндай жалпы алдын алу шаралары мен акциялар алдағы уақытта да жалғасын табады. Участок жедел алдын алу шарасына 313 қызметкер жұмылдырылған. Орал қаласының полиция басқармасына қарасты учаскелік полиция орталықтары ішінде үздік нәтижені 10-ші учаскелік полициясы көрсетіп отыр. Бүгінде бұл жерде 3 инспектор, 1 көмекші қызмет атқарады. Ет комбинат ауданындағы тәртіпке жауапты сақшылар түрлі құқық бұзушылықты болдырмау біздің басты міндет дейді. 3 айдың ішінде осы участок жедел шара кезінде аймақтан 35 қылмыс тіркеліп, соның 22-сі ашылды. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 206 әкімшілік құқық бұзушылық анықталып, айыппұлдар салынып, сотқа жолданған іс құжаттар болды. Шаһардың шеткі бөлігінде орналасқан ет комбинат ауданында 2 саяжай бар. 13 мың адам мекен етеді. Тұрғындар кез келген жағдай бойынша инспекторларға жолығып, мәселемізді шешіп отырамыз дейді. Опорный пунктқа алғыс білдіргенде мен өте жақсы жұмыстарын жақсы атқарып жатыр. Үйлерге барып жүр по квартирамды. Жақсы, мұлай басайын жұмысында отырады, жұмыстарында. Өтер езамыз, ауасы сонда. Ауданға жауапты инспекторлар ішімдікке салынып, нашақорлыққа құмартқан жандарды назардан тыс қалдырмаған. Сондай-ақ мерзімінен бұрын босатылған азаматтарды арнайы тексеріп, қадағалауда ұстайды. Тәртіп сақшылары ай сайын олармен жеке кездесулер ұйымдастырып тұрады. Бұл шара жыл бойы жалғасын табады деп жоспарланып отыр. Мирман Нұрманұлы, Мирбат Жагипаров, Рустам Жумашев, ТДК 2 телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі әзірге осы. Ал сөз кезегін әріптесім Сергей Уланов жалғастыратын болады. Спасибо, Еркебулан. Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире телеканала ТДК-42, дневной выпуск новостей. Новости столицы. Председатель комитета по информационной безопасности Абдик Аликов заявил, что киберучения в столице, из-за которых у некоторых пользователей возникли проблемы с интернетом, не связаны с выборами. Сертификат безопасности, который использовали при киберучениях, был создан казахстанскими спецслужбами. Заявлялось, что этот сертификат призван защитить отечественных пользователей от пропаганды терроризма. Такая мера вызвала дискуссии в обществе и негативные отклики киберспециалистов. В июле 2019 года казахстанские власти призывали казахстанцев установить так называемый сертификат безопасности. Однако продукт подвергся массовой критике со стороны интернет-пользователей и экспертов, которые единогласно предупреждали о том, что сертификат не может защитить от киберугроз. Журналисты полагают, что время проведения киберучений не случайно совпало с предвыборным периодом. Возможно ли, что власти ограничили доступ к ресурсам из-за контента, посвященного проявлениям протестных настроений? Участники пресс-конференции признались, что могут произвести блокировку отдельных сайтов. У них есть даже черный список. Правда, список не уточнили. Система нацелена только на точечную блокировку запрещенного контента. То есть, грубо говоря, машина получает доступ к трафику и в этом трафике пытается найти только ссылки, которые у нее
в черном листе, скажем так, blacklist, да, содержится. То есть она сравнивает ссылочку, которая проходит сейчас мимо нее от пользователя, с теми, которые у нее находятся в черном списке. Если она находит совпадение, она такой запрос прерывает, и пользователь не получает никакого ответа в этом случае. Очевидно, говорят наблюдатели, что это связано с протестами, которым призвала ДВК, признанная судом экстремистской и запрещенная в Казахстане организация экс-банкира Аблязова. Пропаганда экстремизма и терроризма – частая причина блокировок в Казнете. Проблема в формулировках, говорят правозащитники. В случае казахстанского законодательства под экстремизм в теории можно подвести любое движение или взгляды. Так экстремиста можно назвать оппозиционера или религиозного деятеля. Но участники пресс-конференции повторили несколько раз, что киберучения не связаны с выборами и протестами, хотя недовольство есть. Потому что никто не хочет, чтобы наша спецслужба могла работать так же эффективно, как зарубежные спецслужбы. То есть здесь вопрос очень простой. Те механизмы, которые есть, мы не придумали. Вот казахи такие самые умные взяли и придумали сертификат безопасности. Мы просто посмотрели, что делают другие. Вот и все. К 2013-2014 году были приняты поправки в закон о СМИ, позволяющие ограничить доступ к сайтам по распоряжению генпрокурора и его заместителей. Потом законодательство в области СМИ и информатизации дополнялись много раз. И в перечень государственных органов попали департаменты КНБ и МВД. По словам айтишников, заблокировать любой сайт и социальную сеть просто, потому что трафик всех интернет-провайдеров проходит через единый интернет-шлюз монополиста «Казахтелеком». Бауыржан Шайахмет, Ахмедияр Ильясов, столичное бюро ТДК-42. 700 миллионов тенге предусмотрено на пиар Алматы. Такое признание сделал на брифинге в столице аким Алматы Сагентаев. При этом, по словам чиновника, он зарегистрировался в социальных сетях. Получается, что пиар можно было сделать гораздо дешевле и не тратить деньги налогоплательщиков, потому что новости акимата СМИ и так с удовольствием будут публиковать, потому что акимат является одним из главных субъектов, формирующих инфоповоды. Акимам и министрам поручено пересмотреть бюджеты и отказаться от всех ненужных трат – конференций, круглых столов, торжественных мероприятий, консалтинговых и пиар-услуг. Эти деньги должны направляться на реальную борьбу с эпидемией, отметил Касым-Жомарт Токаев. Таким образом, траты на пиар-услуги, на выстраивание эффективных коммуникаций между государством и обществом были приравнены к ненужным. Но, как выяснилось сегодня, в акимате Алматы на пиар предусмотрено 700 миллионов тенге. И тут журналисты задали акиму резонный вопрос – зачем тратить бюджетные деньги на постройку, скажем, детской площадки во дворе. В этом году у нас заложено было где-то около 700 миллионов тенге, но это работа не по тому, как это показывается, как работа акима города. Абсолютно нет, конечно. У меня есть, вы знаете, своя страница в Инстаграм, мы свой отчет там размещаем. И мне абсолютно нет необходимости. Есть у меня пресс-секретарь, который проводит также свою работу. Но если какие-то вещи в городе делаются, это наверняка надо, наверное, там показывать. Все, не только это там какие-то детские площадки. И это утрировано, мне кажется, тоже неправильно будет. Наверное, зачем вам такая детская площадка? А вот люди просят, чтобы у них была во дворе детская площадка. По мнению самих пиарщиков, нетерпимость наших чиновников к критике привели к пышному развитию заказной журналистики. Вспомните, что еще лет 12 назад в госструктурах и нацкомпаниях не было такой строки бюджета, как размещение платных пиар-материалов. А теперь эта бюджетная строка есть везде. Однако мониторинг соцсетей показывает, что население потеряло веру и не доверяет действиям госорганов. Как говорят сами пиарщики, когда слова расходятся с реальными делами, ни один, даже самый высокопрофессиональный пиар-менеджер не спасет чиновника или структуру и не вернет доверие людей к властям. Есть только один выбор для чиновников – делать, что говорите. Любая ложь, особенно в кризисное время, когда люди испытывают панику и страх за свое здоровье и финансовое будущее, превращается в огромную репутационную катастрофу. Бауыржан Шайахмет, Ахмедияр Ильясов, столичное бюро ТДК-42. К новостям из регионов. Участники республиканского проекта «Голос народа» посетили ряд объектов в Уральске, в числе которых мебельная фабрика, завод по производству мясной продукции, специализированный автоцон. В каждом из посещаемых объектов столичная делегация внимательно изучила ситуацию как с работой предприятий на местах, так и с проблемными моментами, которые нужно решить.
Участники проекта приехали в западный регион еще на прошлой неделе с целью презентовать общественности республиканский проект «Голос народа», а также встретиться с гражданами, чтобы выслушать, с какими проблемами им приходится сталкиваться. В целом от жителей региона поступило более 50 обращений. В спецавтоцоне участникам проекта рассказали, как они работают над тем, чтобы населению услуги оказывались быстро и все было доступно. Сейчас еще внедряют систему через Каспи-приложение, чтобы люди могли поменять водительское удостоверение и могли подать заявку, тоже купить и продать транспорт через Каспи-приложение. Сейчас эти пилотные проекты в больших городах реализовали, на днях реализуют уже в малых городах. Есть даже услуга доставки на дом готовых документов, но работает она в черте города. С дальних районов гражданам приходится ездить самим. Например, Коксаю приезжать несколько районов. Зачем вы сюда? Нет, с Коксаю они там получают на месте. Не, ну хорошо, вот Сенгурловский район где был. Коксай приезжает, ближе. Да. Который ближе не приезжает. Джимбиты к нам приезжает. Вот и сколько вы метров? А вот на предприятии по изготовлению мясной продукции гостям из столицы рассказали, откуда поступает скот и каким образом проходит проверку. Представители компании не упустили возможности и обратились с просьбой. Ну, мы закрыты на Китай. Вот хотели бы вас спросить, чтобы содействовали открытию на Китай. Ну, Минсельхоз сейчас, ну, я не знаю, там нет никого уже, почти увольняются многие. Мы хотим, чтобы нас открыли на Китай, но пока вот... Какая причина была на Китай? У Китая был закрытие границы со стороны ветеринарных служб. Сейчас в связи с пандемией? Да, было. По-моему, договоренность есть на поставку мяса, тем более мы сориентированы туда. Да. Александр Александрович, они, Минсельхоз сделал перечень предприятий, куда и вошел в перечень предприятий. Удаленно они приезжали, смотрели. Положительно, в принципе, получили. Сейчас на стороне Минсельхоза уже страновые договоренности должны открыть. Подытожили визит в областном Акимате, где гости подробно рассказали о проекте «Голос народа». Главная его цель – установление связи с гражданами и прозрачность деятельности госорганов. Олег Великий, Нурлан Кунашев, Рустам Джумашев, телеканал ТДК-42. В городе Жанаузен Мангыстауской области открыт сахарный завод стоимостью 87 миллионов тенге. Он расположен на промышленной территории города и планирует выпускать 3600 тонн сахара в год. Новое производство позволит обеспечить более 30% спроса на сахар в области. На новом предприятии работают 42 человека в три смены. Завод будет функционировать без перерыва 24 часа в сутки. Сахар в Мангыстаускую область полностью поступает из-за рубежа. Я думаю, что теперь мы сами обеспечим потребность сахара в регионе. Новый поворот в нашумевшей истории. В Актобе комиссия обнародовала предварительные итоги расследования по делу скандальной свинофермы. За порчу земли и загрязнение экологии руководству животноводческого комплекса грозит уголовное наказание. Наш корреспондент Лейла Ауесова о результатах прокурорской проверки. 300 бас шошка күнне. Оля, бір жылда неше бас сойылады? Бұл 10 жылда неше бас сойылды? Есептеп кеп қарасыңдар. Жители поселка Бестамак забили тревогу, обнаружив в степи ров с отходами убойного цеха. Зловонное соседство много лет отравляет им жизнь. На скандальную свиноферму нагрянула проверка. Специальная комиссия тщательно обследовала территорию комплекса. Всего нашли 8 траншей. Только из одной подняли 180 тонн отходов. Ущерб, нанесенный окружающей среде, экологи оценили 42 миллиона тенге. Результаты экспертиз неутешительные. Площадь испорченных земельных участков 13,8 гектар. С учетом по характеру выявленных нарушений считали, что есть признаки преступления, поэтому материал был направлен в Актюбинскую областную прокуратуру. Нами начато досудебное расследование по статье 331 Уголовного кодекса Республики Казахстан, это порча земли. То есть здесь результаты проверки подтвердили факт загрязнения земли, почвы отходами производства животноводческой фермы, то есть свинофермы, это кишки и другие отходы. Комплекс рассчитан на 40 тысяч голов, но по факту там содержат больше 50 тысяч свиней. Перерабатывать отходы не успевают, поэтому закапывают в степи. Проверяющие выявили грубейшие нарушения санитарных норм. На ферме нет бетонированной площадки для хранения навоза, а сточные воды без фильтрации сливали в пруд-накопитель, тем самым загрязняя почву и реки. Владельцу предприятия выдвинули два требования – закрыть свиноферму, либо перепрофилировать сферу деятельности. Аким области была проведена встреча господином Тертаряном,
где озвучены основные требования. Требования также остаются. Теперь мы дали время, теперь руководство предприятия должно нам представить свой план мероприятий по дальнейшему деятельности. Владельцы скандальной свинофермы могут привлечь к уголовной ответственности. Только за порчу земли предусмотрено наказание до 2 лет лишения свободы с выплатой материального ущерба. Виновных лиц установит следствие, а мы продолжаем следить за развитием событий. Лейла Уэсова, Жумарт Худайбергенов, телеканал ТДК-42, Актобе. Дистанционное обучение негативно сказывается на зрении школьников. Практически полгода учащиеся среднего звена казахстанских школ обучаются в режиме онлайн. От этого снижается физическая активность и все больше развиваются глазные заболевания. О том, как сохранить зрение, расскажем в следующем сюжете. Проблемы со зрением сегодня испытывает каждый второй школьник. И это напрямую связано с активно развивающейся техникой. Без компьютера и смартфонов обучение стало практически невозможным. А в связи с переходом на дистанционное обучение ситуация ухудшилась. Ведь школьники стали проводить за гаджетами еще больше времени. Родители крайне недовольны таким положением. Занятия начинаются в 8 утра и длятся до 2-3. Затем нужно делать домашнее задание, которое тоже нужно сдать по времени. Поэтому ребенок много времени проводит за компьютером, зрение, осанка, спина. Много проблем возникает из-за этого. Врачи, да и те, кто уже столкнулся с проблемой зрения, советуют крайне внимательно относиться к этому органу и при малейшем дискомфорте обращаться к специалистам. Для тех, кто уже проходит лечение, основная задача – предотвратить дальнейшее прогрессирование заболевания. Вернуть зрение помогает лазерная коррекция, но детям до 18 лет она противопоказана, так как организм еще не сформировался. До 18 лет, чтобы зрительная нагрузка не была, сами для себя же все делается. Чтобы соблюдали режим, это что? За компьютером, когда сидеть, самые большие мы разрешали больше часа не заниматься, неделю один. А сейчас каждый день, поэтому надо, когда за компьютером садишься или сотовым телефоном, желательно через каждые минут 40-50, хотя бы час отдых надо давать на зрение. Парадокс, но сегодня тренировочные упражнения можно делать с помощью компьютерной техники. Различная цветовая гамма, ритм и скорость движения различных фигурок на мониторе способствуют расслаблению глазных мышц. Самые простые методы предотвратить дальнейшее распространение миопии – делать гимнастику для глаз и общую зарядку опорно-двигательного аппарата, принимать витамины и обязательно соблюдать режим нагрузки на глаза. Тогда зрение удастся сохранить даже в условиях прогрессирующей техники. Марина Горбук, Мирбулат Джигипаров, Рустам Жумашев, ТДК-42. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Смотрите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.